Арымыстар құрметті көрермен эфирде жаның апталық қорытынды жаңалықтары онымен таныстыратын мен диас оразов ағымдағы аптада кассе индексі берілік трендтен өсуге көшкенін атап өтті кассе индексі апта бойына екі бүтін оннан екі пайызға жоғарылап 2242 мың Өсуге үшін мұш пунктке теңесті өсу кампания мұс шығарушы компания бастады компанияның акцияуына 11 қымбаттап екі 2019 жылдың тоғыз айлық мыс өндіру көрсеткіші өткен жылмен салыстырғанда 6 пайызға өскен 2019 жылға арналған өндірістік жоспар 300 жүз және компанияның даму инвесторларының жоспарларының арқасында жылдық өндірістік жоспарларды 5 пайызға асыруға болады бұған инвесторлар оң бағасын берер анық Осаптыда тенгенің шетелдік валюталары қатысты нығаюына байланысты қаржынарығының ставкалары ставкалары шама өсті Мемлекетті құндыға ғыздарымен жасалған бір күндік репо операциясының табыстылығы 60 пайыздық пункке артып 8,9% ұрады. Ал бір күндік доллар сұвоптары апта бойына 1 пайыздық пункке көтеріліп, жылдық ставқасы 86 пайызға тең болды. Валютан арғында сауда аптасының қорытынсы бойын шағыш долларының ресми бағамы 1 тенге 6 тенға жоғарылып, 388 тенге 92 тенға тен бренд маркалы мұнай бағасы барреліне 61 доллар деңгейінде саудалануда Ақыштың мұнай шекізат қорыларының азаюы және опектің бағаны қолдау мақсатындағы бар күш салуындағы белсенділігінен болар қара бағасы апта сайын 3% пайызға өсуде бүгін ресей банкінің кезекті отырысы өтпек осыған байланысты көптеген мамандар базалық ставканы төмендетет деп күтуде доллардың рубльге шаққандағы бағамы 64 рубль деңгейінде саудалануда ресей валютасына басты қолдау резиденттік еместердің федералдық несиелік облигацияларға деген сұранысының артуынан болуда қыркүйек айындағы олардың үлесі айналымдағы бағалы қағаздардың 30 пайызын құрады сауда қорытындысы бойынша жалы орташа бағам үш жүз сексен сегіз сауда көлемінің апта бойына жиынтық көрсеткіші 14 пайызға төмендеп миллион долларға теңесті Ресей валютасының бағамы 6 теңге 9 тиынды құрады. Евро бағамы сауда нешесінде 30 тиын қартып, 432 теңге 50 тиын деңгейіне тұрақтады. Ал юань бағамы апта бойына 9 тиынға кеміп, 55 теңге 3 тиынға тең болды. Сіздермен эфирде болған бір жаның апталық қорытындысы алтары, келесі аптада кездескенше сау болыңыздар.